Бізді құртатын нәрсе көп білем. Көп білем деген болмайды. Талай әріптестеріме мен оған дейін айтқанмын. Күнде өзгеріп жатыр. Бізде отырсақ болады ма? Ол ауданда 5-6 жыл істеді, қалада 8 жыл істеді, білеміз бәрін деп. Ол болмайды, білемін деген. Өйткені күнде өзгеріп жатыр. Күнде талқыласын. Заңда да күнделікті өзгерістер еніп жатыр. Күнде одан хабардар болып қалсақ болмайды. Барлықтарыңыз сондықтан үнемі ізденіс үстінде болыңыздар, әріптестер. Ең құртатын нәрсе тағы айтамын, көп білемін. Түсінікті ма? Осы бағытта жұмыс жасаңыздар болады. Сіздердің де кемшіліктеріңіз қарау керек екен. Алдағы уақытта әр басқарма, аудан әкімдері болсын, орынбасарлар болсын, осыған қатты мән беріңіздер. Басқа өңірлердің алдында да біз ең алдыңғы қатарда болуымыз керек. Баяндамамыз да, оның ішіндегі маңызы да, слайдымыз да, жасалып жатқан жұмыстарды нақты көрсетуіміз керек. Ол да өнер. Оның барлығы дәлелмен тұру керек. Жаңа жасап жатқан жұмыстар бар ғой, соның бәрін жасап көрсету керек. 3 парақты ашып қоймай, 5 минут бойы.